Сәлем достар, сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 149-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы құрама есептер. Бірінші есеп есепті шығар. Ғарыш айлақта 2 жаңа электр желісі жүргізілді. Бір желіге ұзындығы 48 километр, екіншісіне 2 есе кем сым жұмсалды. Егер 1 километр сымның массасы 159 килограмм болса, жұмсалған барлық сымның массасы қанша? Ең алдымен екінші желіге қанша километр сым жұмсалғандығын анықтайық. Бірінші желіге қарағанда 2 есе кем, олай болса 48-ді 2-ге бөлу керек. Сонда екінші желіге 24 километр сым жұмсалады. Бұл екінші желіге жұмсалған сым. Енді бізге жалпы сымның ұзындығын анықтау керек. Бірінші желі мен екінші желіге жұмсалған сымды қосамыз. Сонда 48-ге қосамыз 24-ті. Олай болса, жалпы 72 километр сым жұмсалады. Ұзындығы 1 километр сымның массасы 159 килограмм. Енді бізге ұзындығы 72 километр сымның массасын анықтау керек. Ол үшін 72-ні 159-ға көбейту керек. Сонда 72 километр сымның массасы 11448 килограмм. Олай болса жауабы барлық сымның массасы 11448 килограмм. Келесі екінші есеп есептерді шығар. А есебі зауыт жылына зымыран құрастыруға қажетті 16326 бөлшек дайындайды. Олардың 6-дан 1 бөлігі болаттан, 2725-і темірден, қалғаны алюминийден жасалады. Зауыт жылына неше алюминий бөлшек шығарады? Бірінші, болаттан қанша бөлшек дайындайтындығын анықтайық. Ол үшін барлығының 6-дан 1 бөлігін табу керек. 16326 бұл барлық бөлшек, осының 6-дан 1 бөлігі болады. Олай болса, 6-ға бөліп, 1 бөлігін алу керек. Сонда, 6-ға бөлсек, 2721 болады. 1-ге көбейтсек, тура сол сан шығады, 2721 бөлшек. Бұл болаттан жасалған бөлшек. Енді біз алюминийден жасалған бөлшекті анықтау керекпіз. Барлығы өзі 16326. Одан азайтып тастау керекпіз темірден жасалғанды және болаттан жасалғанды. Темірден 2725 бөлшек жасалды. Оған қосу керекпіз болаттан жасалғанды. Ал болаттан 2721 бөлшек жасалды. Олай болса, барлығы 16326, одан азайтамыз, екеуінің қосындысы 5446 болады. Сонда қалғаны алюминийден жасалған 10880 бөлшек. Келесі әй есебі зауыттың 425 жұмысшысының әр қайсысы күніне 236 бөлшек жасайды. Оның 25-тен 1 бөлігі авиатехниканы жөндеуге, ал қалған бөлшектің жартысы жаңа техника дайындауға жіберледі. Неше бөлшек жаңа техника дайындауға жіберледі? Бірінші, барлығы қанша бөлшек дайындалатындығын анықтайық. Бұл жерде 425 жұмысшы бар. Оның әр қайсысы 236 бөлшек дайындайды. Олай болса, көбейтеміз 236-ны. Сонда барлығы 100300 бөлшек болады. Енді осыны 25-тен 1 бөлігін анықтау керек. Сонда ол авиатехниканы жөндеуге арналған болады. Сонда
100300-ді 25-ке бөліп, бір бөлігін алу керек. Сонда 25-тен бір бөлігі 4012 бөлшек. Бұл авиатехниканы жөндеуге жіберледі. Енді осыдан қалған бөлшектің жартысы жаңа техниканы дайындауға жіберледі. Олай болса, осыдан қалғанын анықтау керек. Ол үшін 100300-ден азайтып тастау керек біз 4012 бөлшекті. Сонда қалғаны 96288. Енді осының жартысы жаңа техникаға арналған. Олай болса, 96288-ді тура 2-ге бөлу керекпіз. Сонда тең жартысы 48144. Бұл жаңа техниканы дайындауға жіберледі. Келесі үшінші есеп есепті әр түрлі тәсілмен шығар. А есебі жас ғарышкерлер үйірмесінің кіші тобында 45 оқушы, ал ересектер тобында 27 оқушы бар. Бұйым жасау үшін әр қайсына 4 метрден сым берілетін болса, барлығы қанша метр сым сатып алу керек? Бірінші тәсілде барлық оқушының санын анықтайық. Сонда 45 оқушыға 27 оқушыны қосамыз. Сонда барлық оқушы 72 болады. Енді олар 4 метрден сым алады. Сонда 72-ге 4-ті көбейту керек. Сонда барлығы 288 метр сым болады. Бұл енді бірінші тәсіл болды, екінші тәсіл бойынша. Кіші топ пен ересектер тобын жеке-жеке есептейміз. Сонда 45-ті бұл кіші топ. 45 оқушыны 4-ке көбейту керек. Сонда кіші топ 180 сым алу керек, 180 метр. Ал үлкен топ, оларда 27 оқушы. Оны 4-ке көбейтсек, 108 метр. Енді барлығын анықтау үшін екеуін қосу керек. Сонда барлығы 288 метр. Екеуінен бір жауап шықты. Олай болса, есептің жауабы барлығы 288 метр сым сатып алуы керек. Келесі әй есебі осы үйірме үшін әр қайсында 9 үлкен батарея бар, 8 қорап және әр қайсында 18 кішкентай батарея бар, дәл сонша қорап әкелінді. Барлығы неше батарея әкелінді? Бірінші тәсіл бойынша батареялардың санын қосайық. Яғни 9 үлкен батарея, 18 кішкентай батарея. Олай болса, барлық батареяның саны 27. Әр қайсынан 8 қораптан әкелінген. Олай болса, 27-ні 8-ге көбейту керек. Сонда барлығы 216 батарея. Енді екінші тәсіл. Бұл жерде үлкен батареяны жеке анықтап алайық. Сонда 9-ды көбейтеміз 8-ге. Үлкен батареядан 72 дана әкелінеді. Енді кішкентай батарея. 18-ді 8-ге көбейту керек. Ал кішкентай батареядан 144 дана әкелінеді. Енді бізге екеуін қосу керек. Сонда барлығы анықталады. Олай болса, барлығы 216 батарея. Жауабы: барлығы 216 батарея әкелінді.
Келесі 4-ші есеп әріпті өрнектің мәнін тап. Бұл жерде өрнек А азайту В көбейту 6. Олай болса, орнына қояйық. А-ның орнына 29846-ны қою керек. Яғни үстіңгі жағында тұрған сандарды қоямыз. Ал В-ның орнына астыңғы қатарда орналасқан сандарды қоямыз. Олай болса, бірінші өрнекті құрастырайық. Сонда 29846-дан азайту керек біз 2683-ті. Оны жақшы қаламыз. Сосын 6-ға көбейту керек. Бұл өрнек амалдар бойынша орындалады. Бірінші амал жақшаның ішін орындау керек. Сонда азайтатын болсақ 27163 болады. Оны 6-ға көбейту керек. Сонда 162978 болады. Олай болса, екінші өрнектің мәні 984 болады. Үшінші өрнектің мәні 36120 болады. Төртінші өрнектің мәні 158412 болады. Келесі 5-ші ай есебі 99-ға көбейту тәсілін қара және есептеуді орында. Бірінші сіздерге түсіндіріп өтейін. Жалпы біз 54 деген санға 99-ды көбейту біз үшін оңай болмайды, иә? Ойша бірден көбейте алмайсыздар. Енді жалпы бір санға 99-ды көбейту деген бұл сол санды өз-өзіне 99 рет қосып шығу деген мағына ғой. 54 қосу 54 қосу 54 деп осылай 99-54-ті өз-өзіне қосу керек. Сол үшін бұл 99-ға көбейту деген мағынаны білдіріп тұр. Енді біз осы 54-ке 100-ді көбейткенде оңай көбейтеміз. Жай ғана 54-тің соңынан 2 нөлді тіркей саламыз. Сонда 5400 бола салады ғой. Енді қараңыздар. Мен 54-ті 100-ге көбейтемін де, 1-54-ті алып тастай салам. Сонда 54-ті 99-ға көбейткен сияқты бола салам. Олай болса, 54-ті 100-ге көбейтсем, жаңағы 5400 шықты. Одан жай ғана 1-54-ті азайта салам. Сонда менде 5346 деген жауап шыға салады. Олай болса, қалған есептерді дәл осындай жолмен шығару керек. Бірінші 100-ге көбейтіп аламыз да, сосын азайтамыз. Сонда 79-ды 99-ға көбейту үшін 79-ды 100-ге көбейтемін де 79-ды азайтып тастайым. Сонда 7821 шығады. Келесі өрнек 4356 болады. Келесі өрнек 2574 болады. Одан кейінгі 3069, 7425, 1485, 9405, 4257 және соңғысы 9702 бола салады. Келесі 5-ші әй есебі 101-ге көбейткенде қалай болады? Бұл жерде керісінше қоса саламыз. Яғни 72-ні 101-ге көбейтіп жатырмыз, е? Олай болса, 72-ні бірінші 100-ге көбейтіп аламыз да, сосын 1-72-ні қоса саламыз. Олай болса, есептің жауабы 7272 болады. Міне, енді бізге берілген мысалдарды дәл осындай жолмен шығару керек. Сонда, бірінші өрнек 5454 болады. Бірінші 100-ге көбейтеміз де, сосын 54-ті қосамыз. Одан кейінгі 7676 болады. 3838 болады. 4242 болады. 3232 болады. 3434 болады. 2525 болады. 9898 болады. Және де 9797 болады. Келесі екінші конструктордың бағасы 20670 теңге еді. Оның 10-3 бөлігін анықтайық. 10-ға бөлеміз де 3-ке көбейтеміз. Сонда 10-3 бөлік жеңілдік болса 6201 теңге болады.
Бұл жеңілдіктің бағасы. Енді осы конструктордың жаңа бағасын анықтайық. 20670 теңгеден азайтып тастаймыз жеңілдіктің бағасын. 6201-ді. Сонда жаңа бағасы 14469 болады. Енді бізге үшінші конструкторды анықтау керек. Оның бағасы 27000 еді. Оның 10-нан 3 бөлігін анықтайық. 10-ға бөлеміз де 3-ке көбейтеміз. Олай болса, 8100 теңге жеңілдік болады. Енді жаңа бағасын анықтайық. Ол үшін 27000 теңгеден азайту керекпіз. 8100 теңгені. Сонда жеңілдіктен кейін бағасы 18900 теңге болады. Енді қанша теңге үнемдеуге болады? Үнемдейтін ақшаны анықтаймыз. Ол үшін мына жердегі жеңілдік болған бағаларды қосу керек. Біз жаңа А есебінде бірінші конструктор мен екінші конструкторды алдық қой. Ол кезде олардың бағасы 38900 теңге болған еді. Енді біз ол бағаға емес, жеңілдіктің бағасымен аламыз. Сол кезде қанша теңгені үнемдейміз? Бірінші сатып алған кезде 5469 теңгені төлемейміз, және де 6201 теңгені төлемейміз. Сонда 11670 теңгені үнемдеймін. Бұл бірінші конструктор мен екінші конструкторға байланысты. Енді екінші мен 45230 теңге төлеген едім. Бірақ жеңілдіктен кейін 5469 теңгені үнемдеймін, және 8100 теңгені үнемдеймін. Сонда 13569 теңгені үнемдейді екенмін. Енді үшінші. Үшіншісінде жалпы 47670 теңге еді. Сонда мен 6201 теңгені үнемдеймін. Және де 8100 теңгені үнемдеймін. Олай болса, жалпы 14301 теңгені үнемдеймін. Келесі жетінші есеп сызба бойынша өрнек құр және ондағы амалдардың орындалу ретін белгіле, өрнектің мәнін тап. Ең бірінші амал 10582-ні 26-ға бөлу керек. Сонда 407 болады. Бұл бізде ең бірінші амал. Сонда бірінші 10582-ні 26-ға бөлу керек. Одан кейін оны 2-ге көбейту керек. 2-ге көбейткен кезде бізде 814 деген мән шығады. Енді бізде арасында қосу тұру керек. Қосудан кейін үшінші амал орындалады. Үшінші амалда бөлу амалы. Мынау сонда бірінші амал болды, екінші амал болды, мынау сонда үшінші амал болып отыр. Олай болса, мына жерге 409236-ны 804-ке бөлу керек деп жазамыз. Бөлетін болсақ 509 болады. Енді бізде 4-ші амал бұл тағы да бөлу. Олай болса, 5010-ды 5-ке бөлу керек. Беске бөлетін болсақ, 1002 болады. Сонда мына жерде 1002 деген сан шықты. Енді 5-ші амал. 1002-ні 8-ге көбейту керек. Олай болса, осыдан 1002 шықты ғой, оған 8-ді көбейтеміз. Сонда 8-ді көбейтсек, 8016 болады. Енді олардың арасында міне қосу деген амал тұр. Сонда қосамыз. Енді мен сіздерге түсінікті болсын деп жалпы амалдарын көрсетейін. Ең бірінші бөлуді орындадық. Одан кейін көбейтуді орындадық.
Одан кейін бөлуді орындадық. Төртінші амалда тағы да бөлуді орындадық. Одан кейін көбейтуді орындадық. Ең соңынан қосуды және қосуды орындадық. 9339 болды. Келесі 8-ші есеп теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеуде көбейтіліп тұрған 600-ді бөлу қылып, теңнің арғы бетіне өткіземіз. 512400-ді 600-ге бөлсек, 854 шығады. Енді бөлініп тұрған 75-ді 854-ге көбейту қылып өткізу керек. Екеуін көбейтетін болсақ, 64050 болады. Одан кейін X анықтау үшін 64050-ден 47972-ні азайтамыз. Сонда теңдеудің мәні 16078 болады. Олай болса, екінші теңдеудің мәні 3000 болады. Үшінші теңдеудің мәні 65020 болады. Төртінші теңдеудің мәні 4965 болады. Келесі 9-ші есеп есепті шығар. Көк, қызыл және жасыл стакандарға қарындаштар, пломастерлер және қаламдар салынған. Көк стакандағы қаламда емес, қарындашта емес. Олай болса, мына кестені пайдаланайық. Көк ыдысқа қаламда салынған жоқ, және қарындашта салынған жоқ. Олай болса, көк стаканға пломастер салынды. Енді, егер жасыл стаканға қарындаштар жоқ болса, онда олар қандай стакандарға салынған? Жасыл стаканға қарындаштар салынбады дейді. Олай болса, оған қаламдар салынды. Себебі, фломастер көк ыдысқа салынып қойды. Олай болса, фломастерге минусты қоямыз. Енді, қызыл стаканға сонда қарындаш салынады, е? Фломастер минус қоямыз, қаламға минус қоямыз. Келесі 10-ші есеп есепті шығар. Балалар ай бетінде жүретін аппараттың екі моделін жинады. Біріншісі 12 минут, екіншісі 18 минут жұмыс істеді. Екіншісі біріншісіне қарағанда 30 метр артық жүрді. Әр аппарат қанша метр жүрді? Бірінші, олардың уақыттарына байланысты айырмашылықты анықтап алайық. Сонда 18 минуттан 12 минутты азайту керекпіз. Сонда екіншісі біріншісіне қарағанда 6 минут артық жүрген. Енді ол 6 минутта 30 метр артық жүрді ғой. Сонда біз 1 минутта қанша метр жүргенін анықтауға болады екен. Олай болса, 30 метрді 6-ға бөлеміз. Сонда 1 минутта екеуі де 5 метр минут жүрді. Минутына 5 метр жүрді. Енді жеке-жеке анықтайық. 12 минут бұл бірінші аппарат. Олай болса, 12-ні көбейтеміз 5-ке. Жалпы 60 метр жүрді. Енді 18-ді 5-ке көбейтеміз. Сонда жалпы 90 метр жүрді. Жауабы: бірінші аппарат 60 метр. Екінші аппарат 90 метр жүрді. Міне, достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.